Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, сабаққа керекті құрал-жабдықтарыңызды түгендеп, жаңа сабағымызды бастайық. Сабақтың тақырыбы ұрғашы малдарды қолдан ұрықтандыру. Сабақтың мақсаты студенттерге ұрғашы малдарды қолдан ұрықтандыру әдістерін меңгерту, акушерлік гинекологиялық диспансерлеу жағдайын анықтау. Жаңа сабағымызды бастамас бұрын қолдан ұрықтандырудың кешегісі, бүгінгісі және ертеңгісі қалай болмақ, қысқаша ғана мәлімет беріп кетейік. 20. ғасырдың алғашқы жартысында ең әуелі жануарларда қолданыла бастады. Ол үшін қолдан ұрықтандыру жұмыстары үшін бұқаның, қошқардың, айғырдың ішіндегі ең мықтысын, аурудан тазасын, терісі қалың шыдамдысын талдап алатын болған. Міне бұл қолдан ұрықтандыру жұмыстың кешегісі осылай жүріп отырған. Қолдан ұрықтандыру жұмысының бүгінгісі қалай жүріп отыр? Бүгінгі таңда қолдан ұрықтандыру жұмыстары кәдімгі малды қолмен ұрықтандыру жұмысы үшін арнайы дайындалған ұрықтар ректосервикалды әдіс, моносервикалды әдіс және визосервикалды әдістер арқылы қолдан ұрықтандыру жұмыстары жүріп отыр бүгінгі таңда. Ал ректосервикалды ұрықтандыру әдісі бұл тек қана ірі қара малдарда қолданылады, қойларда визосервикалды әдіс қолданылады. Осы әдістер арқылы бүгінгі таңда қолдан ұрықтандыру жұмыстары жүріп жатыр. Қазіргі сабағымызда осы ректосервикалды әдіс және визосервикалды әдісті бүгін біз қарастыратын боламыз. Қолдан ұрықтандырудың ертеңі қалай болмақ? Қолдан ұрықтандырудың ертеңі эмбрионды көшіру технологиясы арқылы қолдан ұрықтандыру жұмыстары жүргізіледі. Және де X және Y хромосомаларын бөліп алу арқылы ұрғашы және еркек мал алуға мүмкіндік туатын болады. Міне бұл қолдан ұрықтандыру жұмысының ертеңгі атқарылатын жұмыстары. Ал мал тұқымын асылдандырудың негіздері, яғни біз қолдан ұрықтандыру жұмыстарын жүргізу үшін мына басқыштардан, мына кезеңдерден өтетін боламыз. Біріншісі, ұрғашы малдарды қолдан ұрықтандыру әдістері. Шәуеттің сапасын анықтаймыз, малды қолдан ұрықтандыруға дайындаймыз, қой сиырды қолдан ұрықтандыру жұмыстарын визосервикалды және ректосервикалды әдістер арқылы жүргізетін боламыз. Бүгінгі сабағымызда ұрықтың сапасын бірінші анықтап болатын боламыз, екінші қолдан ұрықтандыру жұмыстарын жүргізетін боламыз. Қалыпты жағдайда біз ұрықтың сапасын анықтау үшін микроскоп қолданылады. Микроскоппен ұрықтың сапасын анықтайтын боламыз. Алдыларыңызда көрсетілген патологиялық шәуеттер, яғни құйрығы екіге бөлініп кеткен, қозғалысы мүлдем жоқ, жан-жаққа бытырлай қозғалатын. Бұл міне патологиялық шәуеттер. Өздеріңіз көріп тұрған қалыпсыз, қалыпты жағдайдағы шәуеттеріміз міне алдыларыңызда бір бағытта басы, мойны және құйрығы болады. Бұл қалыпты жағдайдағы шәуеттер. Ал біз микроскоппен шәуеттің сапасын анықтаған кезде дәл осындай шәуетті, қалыпты жағдайдағы шәуетті көретін болсақ, оны бірден қолдан ұрықтандыруға жіберуге болады. Ал дәл мынандай патологиялық шәуетті байқайтын болса, ол жарамсыз шәует деп қолдануға болмайды. Алдыларыңызда көрсетілгендей түрі басы, мойны, құйрығы болады. Мынау патологиялық шәует болып келеді. Қозғалысы қалыпты шәуетте бір бағытта алдыға қарай ғана қозғалады, қалыпсыз шәуетте жан-жаққа айнала қозғалады. Саны жағынан көрдіңіздер ме? Микроскоппен қараған кезде арасында ешқандай бостық орын болмаса, бұл қалыпты жағдайдағы шәует болып ұрықтандыруға жібереміз. Ал мына секілді болып арасындағы ара қашықтық өте үлкен болып келетін болса, қалыпсыз шәует болып, бұндай шәуетті қолдан ұрықтандыруға жібермейміз. Ал бірінші топтың жұмыс бірінші біздің атқарылатын жұмыс ережесімен танысып алайық. Бірінші ең бастысы бөлменің температурасы 18-20 градус болу керек. Құрал жабдықтардың бәрін залалсыздандырған, тазаланған болу керек. Шәуеттің көлемін, түсін, иісін анықтаймыз. Егер де түсінде қан, ірің араласқан болса, ондай шәует жарамсыз болады. Иісін қараған кезде тасыған жұмыртқаның иісі болып келетін болса, ондай шәует жарамсыз шәует болып, оны қолданудан бірден алып тастаймыз. Сонымен диварасында, яғни азотта тұрған шәуетті тірілтіп аламыз. Оны микроскопқа қойып, оның балдық өлшемін шығарамыз. Балдық өлшемін шығарған кезде 5 балдан жоғары болған жағдайда ғана біз ол шәуетті қолдануға жібереміз. Бұл біздің бірінші жасайтын жұмысымыз.
Екінші зертханалық жағдайда шәуеттің сапасын анықтау үшін барлық жағдайда бөлменің температурасы ең басты назарда ұсталады. 18-де 20 градуста болу керек. Құрал жабдықтары заласыздандырылған болу керек. Электронды микроскопқа қойып жұмыс жасауға пайдаланамыз. Ал енді шәуетті қолдан ұрықтандыру үшін біз міндетті түрде қой мен сиырды қолдан ұрықтандыру жұмысын қазір сіздерге көрсетеміз. Соның көрсету барысында міндетті түрде күйлеген мал болу керек. Қазір қолдан ұрықтандыру жұмысын сіздерге арнайы видео бейне жазба арқылы көрсеткім келеді. Соған назар аударыңыздар. Бүгін мен сіздермен бірге малды қолдан ұрықтандырудың екі түрлі тәсілін қазір көрсетеміз. Біріншісі қынап айнасы арқылы қолдан ұрықтандыру, визоцервикалды әдіс. Екіншісі ректоцервикалды әдіс, яғни тікішекке қолды салу арқылы қолдан ұрықтандыру тәсілі. Осы екі түрлі тәсілді бүгін сіздерге жасап, тәжірибе жүзінде жасап көрсетеміз. Бұған керекті құрал жабдықтар қынап айнасы. Бұл кішкенесі қойға, яғни ұсақ малдарға арналған қынап айнасы. Үлкені ірі қара малдарға арналған қынап айнасы. Шприцті катетерлер, автоматты, полуавтоматты шприцті катетерлер. Микроскоп керек болады. Дивар ыдысы бұл ұрықты сақтауға арналған аппарат. Ішінде -196 градусқа дейін суық болады, ішінде ұрықты сақтайды. Арнайы мынандай салоникалық ұрықтар сонда сақталады. Сонымен бірге қошқардан алынған бүгінгі алынған ұрығымыз. Бүгін қолдан ұрықтандыруға керекті құрал жабдықтарымыз осылар. Керекті құрал жабдықтарды заласыздандырады, 15 минутқа қайнатады, кептіреді, құрғатады, сүртеді, арнайы дайындап аламыз. Дайындап алғаннан кейін қолдан ұрықтандыру жұмысын жүргіземіз. Қолдан ұрықтандыру жұмысын жүргізу үшін бөлменің температурасы 18 градустан аспау керек. 18 градуста бөлме температурасын ұстау керекпіз. Егер 18-ден жоғары немесе одан төмен болатын болса, біз дайындап отырған ұрығымыз өліп қалады. Сонымен бірге бұның ішінде темекі шегуге болмайды. Егер темекі түтіні болатын болса, біздің ұрығымыз тағы да өліп қалуы мүмкін. Сол себептен бөлме температурасы 18 градус, темекі шегуге болмайды. Ал енді біз бірінші сіздерге қазір визоцервикалды әдіс арқылы қолдан ұрықтандыру жұмысын көрсететін боламыз. Бұл әдіс қойларға, ұсақ малдарға, тағы сиырларға қолдануға болады. Ректоцервикалды әдісті тек қана сиырларға қолданамыз. Қазір біз сіздермен визоцервикалды әдіс арқылы қолдан ұрықтандыру жұмыстарын жүргіземіз. Ол үшін бізге бүгін бұқадан алынған арнайы шәуетіміз бар. Сол шәуеттен бір тал тамшысын аламыз да, шәуеттің бір тамшысын тамызамыз. Арнайы әйнеш жапқышпен бетін жауамыз да, микроскопқа қойып зерттейміз. Микроскопқа қойып зерттеген кезде оның балдық өлшемін шығарамыз. Балдық өлшемі 5 балдан жоғары болу керек. Мейлі сиырды, қойды, жылқыны қолдан ұрықтандыру үшін біз балдық өлшемін есептеген кезде 5 балдан жоғары болу керек. Егер 5 балдан төмен болған жағдайда ол жарамсыз шәует дейді де, бірден оны қолдан ұрықтандырудан алып тастаймыз. Сол себептен біз бір тамшы шыны таяқшаға қойып зерттеген кезде оның балдық өлшемі 5 балдан жоғары болды. Яғни 6, 7, 8 балл болу керек. Біз көріп отырған аумақтың ішіндегі жылжып қозғалып отырған спермалардың санын есептейміз, санаймыз. Сол сандық өлшем бойынша шығаратын боламыз. Ал біз 5 балдан жоғары шәуетімізді дайындап алдық. Ол шәуетімізді біз сиырға жіберу үшін арнайы шприцті катетермен сорып аламыз. Сорып алып дайындап қоямыз. Мынау пол автоматты бағанағы қолдан ұрықтандыру аппараты. Бұл көбінесе қойларға қолданылады. 0,5 1 мм өзіңіз қалаған мөлшерде теңшеп аласыз да, бұл бір ретте 10 қойға қолдан ұрықтандыру жұмысын жүргізе беруіңізге болады. Қазір біз керекті құрал жабдықтарын бәрін дайындап алдық. Енді қолдан ұрықтандыратын малды дайындау керекпіз. Ол үшін күйге келген мал болу керек. Біз қолдан ұрықтандыратын сиырымыз міндетті түрде күйлеп тұрған, күйге келген мал болу керек. Сол күйлеген мезгілдің 18 сағат пен 24 сағаттың аралығында біз қолдан ұрықтандыру жұмысын жүргіземіз. Біз күйге келген малды арнайы күйттеуші мал арқылы тауып аламыз.
алдымызда турган күйгө келген мал, ошо күйгө келген малды сиырыбызды визосервикалды әдис аркылуу колдон уктандыруу жумушун жүргүзөбүз. Арнайы кынап айнасын биз 40 градус жылы сууга коюп дайындап койгонбуз. Себеби бул сиырдын дене температурасы менен бирдей болуу керек. Биз казыр сиырга салган кезде жатыр мойну жабылып, титиркенүүдөн жабылып калмоо үчүн биз кынап айнасын жылытып алабыз. Жылытып алдык. Биздин кынап айнабыз тазартылган, дезинфекцияланган, тагы жылытылган. Ал биз уруктандырмакчы болгон сиырдын сырткы жыныстык мүшөсү сабынды жылы суу менен үй жагдайында жууп шайып тазалап алабыз. И арнайы вазелин майы менен майлайбыз. Немесе арнайы өзүнүн мазы бар. Сол мазы менен майлайбыз. Сырткы жыныстык мүшөсүн сатпай майлап дайындап алабыз. Дайындап алгандан кийин жылытылган дайын кынап айнасын биз көлдөлөнгөн эмес, биринчи тигинен салабыз. Тигинен салабыз. Тигинен салгандан кийин акырында көлдөлөнгөн бурайбыз. Бурагандан кийин кынап айнасын акырында ачып көрөбүз. Көргөн кезде аны биз жатыр мойнун көрүп отурбуз. Жатыр мойну ачылган, кызылган гүл тарыздес домаланып турат. Туура сол маңайга багана биз дайындап койгон испиристи кадетерибизди апарып урукту жиберебиз. Урукту жибердик. Жибергенден кийин биринчи кынап айнасын акырындап тартабыз да, одан кийин испиристи кадетерди чыгарып алабыз. Кынап айнасын көлбөлөгүнөн алып келип, акырындап тартып чыгарып алабыз. Мине бул сиздерде кынап айнасы аркылуу сиырларды колдон уруктандыруу тасили болуп табылат. Экинчи биздин адисибиз ректосервикалды адис аркылуу сиырларды колдон уруктандыруу. Бул ректосервикалды адис дегенибиз тигишекке колду салуу аркылуу сиырларды колдон уруктандыруу тасили. Ректосервикалды адис усак малдарга колдонулбайт. Ал тек гана сиырларга, ири кара малдарга колдонулат. Ал үчүн бизге керектүү болот испиристи кадетер керек. Испиристи кадетер аны урукту жиберет. Сонун арнайы алынган уругубуз керек. Урук керек болот. Ал уруктун сапасы биз сыяктуу баа микроскопко коюп зерттелип 5 балдан жогору болгон. Ал энди биз колдонуктандырмасы үчүн баанагы визосервикалды адис аркылуу уруктандырган сыяктуу тигишпек менен анай тесикти жууп шайып тазалап алабыз. Жууп шайып тазалап алгандан кийин биз испиристи катетерибиздеги урукту дайындап алдык. Энди ар кайсы жумушту баштап кетебиз. Жуудук, шайдык. Биринчи тигишекке колду салабыз. Тигишекке колду салган кезде бизде сиырдын жатырынын шыны кошкар мүйүздөс болуп келет. Сол кошкар мүйүздөс жатырдын туура жатыр мойнун кол менен устайбыз. Жатыр мойнун кол менен устадым. Жатыр мойнун кол менен устагандан кийин испиристи катетерди кынап аркылуу жиберебиз. Астынан кынап аркылуу жиберебиз. Караңыздар, тик жогоруга анай тесиктен колду салып жатырдын мойнун устап турмун. Кошкар мүйүздөс жатырдын мойнун устап, астыңгы кынап аркылуу испиристи катетерди жибердим. Жибергенден кийин тигишек аркылуу колду салган колум менен астыңгы жагынан жиберген испиристи катетердин шык колума тийип туруу керек. Мен казыр тийип турду. Энди урукту жиберебиз. Урукту жибердик. Жибергенден кийин биринчи акырында испиристи катетерди жайлап чыгарып алабыз. Одан кийин барып колубузду акырында чыгарып алабыз. Мине бул ректосервикалды адис аркылуу колдон уруктандыруу тасылы. Бул 8 сааттан кийин экинчи ирет кайталап колдон уруктандыруу жумушун жүргүзөбүз. Бүгүнкү сабакты тематикалык карта аркылуу кыскача гана толтуруп кетейик. Алдыларыңызда берилген кой, сиыр, жылкы, мегежинин жатыр айырмашылыктарын, уруктандыруу тасилдерин, туу мерзимин жана төл атауларын толтуруп кетейик тематикалык картага. Бүгүнкү сабагыбызды кортундулай келе 2 жылдыз 1 тилек аркылуу сабакты өздөрүңүзгө унаган 2 нерсени и өздөрүңүзгө түшүнүксүз болгон 1 жайтты міндетті түрде маган жазып кетиңиздер. Мен сиздерге кир байланышта жооп кайтаратын боламын. Үй тапсырмасы, үй
тапсырмасы қолдан ұрықтандыруға қажетті құрал жабдықтарды атап кетеміз. Визоцервикалды әдіспен қолдан ұрықтандыру жұмыстарын жүргіземіз. Ректоцервикалды әдіспен қолдан ұрықтандыру жұмыстарын үйде жасап көреміз. Ұрықтың сапасын анықтап көріңіз. Микроскоппен жұмыс жасау ережелерін атап кетіңіз. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.